Ассалаумағалейкум көрермендер, Еламан Фильмс арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз қазақ тіліне аударылған топ-5 мистика жанрында драма туралы айтатын боламыз. Видеоны бастамастан бұрын қазақ тілді арнаны қолдап, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, видеоға лайк басуға ұмытпаңыз. Олай болса, видеоны бастайық. Видеомыздың 5-ші орнында «Исті көре алатын қыз» драмасы көрерменнің назарына 2015 жылы ұсынылған. Көрерменнің 82%-ына ұнаған. Драма 16 бөлімнен тұрады. Мектеп оқушысы Чой бір күні мектептен ерте уақытта оралып, өз ата-анасына қарсы жасалған жантүршігерлік қырғынның куәсі болады. Қыз қорыққаннан үйден қашады. Қашып бара жатқанда көлік қағып кетеді. Бірнеше апта бойы комада жатады. Полицейлер қылмыстың мән-жайын анықтап жатқан кезде қаладан кейіпкеріміздің атымен сәйкес мәйіт табылады. Маньяк қателесіп басқа қызды өлтірген болады. Марқұмның ағасы бар еді. Ол әпкесінің өлімін өзінің өмірлік жұмысына айналдыруды шешіп, маньякты табамын деп полицияға жұмысқа кіреді. Чой оянғанда оның есте сақтау қабілеті мүлдем жоғалып кеткені белгілі болады. Ата-анасының ісімен айналысқан тергеуші қызды аяп, оның әкесі екенін айтып, қайғылы оқиға болған қаладан алып кетеді. Осылайша Чойн Сол мәңгілікке қайтыс болады, бірақ оның орнына иістерді көретін паранормальды қабілеті бар О Чорим атты қыз пайда болады. Дәрігерлер аурудың басталуын басынан өткерген жарақаттармен байланыстыра отырып, ешқандай көмек көрсете алмады. Бірақ Чо үмітін үзбейді, өйткені бұл қасиеті оған өмірде көп көмектесетін болады. Видеомыздың 4-ші орнында «Ай мен күн» драмасы көрерменнің назарына 2012 жылы ұсынылған. Көрерменнің 82%-ына ұнаған. Драма 20 бөлімнен тұрады. Ли Фон бала кезінде махаббатын тапқан тақ мұрагері. Бұл Юну бай және беделді отбасының қызы. Тақ мұрагері мен Юну бала кезінен атастырылып қойған еді. Көпшілік олардың бақытына қызғанышпен қарап, қыздарын мұрагерге беріп болашақ патша етіп, билікке ие болғысы келеді. Ли Фонның жаулары қыздан құтылып, оны өлтіруге әрекет жасайды. Бақытымызға орай, Юнуды жұмбақ бақсы жасырын түрде құтқарып өзімен үйіне алып келеді. Ли Фон бұл туралы білмейді және оның сүйіктісі қайтыс болды деп ойлайды. Оған Юнудың өлгені ауыр тиеді. Өмірінде бас кешіп қатыгез адамға айналады. Осы уақытта Юну Воль есімді бақсы болып, оның құтқарушысынан сиқырлы әдістерді үйренеді. Ол ханзаданы қайтадан таба алады, бірақ бір мәселе бар. Қыз есте сақтау қабілетін жоғалтып алған. Топ 3-ке де келіп жеттік. Алдымен каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, видеоға лайк басып, драма көретін достарымызға таратамыз. Видеомыздың 3-ші орнында «Күн әміршісі» драмасы көрерменнің назарына 2013 жылы ұсынылған. Көрерменнің 89%-ына ұнаған. Драма 17 бөлімнен тұрады. Сүйкімді То Гун Силь қарапайым өмір сүруге бар күш-жігерін салып жатқан ең қарапайым қыз. Алайда қыздың елестерді көре алатын қабілеті бар еді. Елестер қызға тыныштық бермейді. Қыз оларға өмірде бітіре алмаған істері үшін көмектесе бастайды. Бұл міндеттерді кейіпкерге өте қиын жүктеледі. Қыңыр аруақтар үнемі қудалануынан қыз тіпті қалыпты ұйықтай да алмайды. Видеомыздың 2-ші орнында «Аран және магистрат» драмасы көрерменнің назарына 2012 жылы ұсынылған. Көрерменнің 92%-ына ұнаған. Драма 20 бөлімнен тұрады. Жас дворян Ким Мён, оның ерекше дарыны бар. Ол елестерді тірі адамдар сияқты көреді, ести алады және тіпті ұстай алады. Сонымен қатар ол тітіркендіргіш рухтарға шыдай алмайды және олардың қатысуын байқамайтындай кейіптеуді жөн көреді. Күтпеген ерекшелік: жас кезінде қайтыс болған сұлу қыз Аран, бірақ оның есінде ештеңе жоқ. Өткені туралы біліп, тыныштық табу үшін ол судья лауазымын алған Ким Мён одан көмек сұрайды. Оның елеске көмектесетін жеке себептері бар. Ено Аранның анасымен қандай да бір түрде туыс екенін біледі. Бірлескен тергеу кезінде қатал жігіт пен бұзық аруақ бірте-бірте жақындай түседі. Бірақ өлгеннен кейін махаббат мүмкін бе? Видеомыздың 1-ші орнында «Сенім» драмасы көрерменнің назарына 2012 жылы ұсынылған. Көрерменнің 93%-ына ұнаған. Драма 24 бөлімнен тұрады. Драманың басты кейіпкері Юн Су, болашағы зор пластикалық хирург. Қазірдің өзінде қыз кәсіби қоғамдастық ішінде табысқа және танымалдыққа қол жеткізді. Бірақ Юн Судың өлшенген өмірі бір күні көне сауыт киген бейтаныс жігіт оны ауруханада ұстап алып, сиқырлы порталға сүйреп апарғанда өзгереді. Бір кезде қыз өзінің сонау өткен заманда, ортағасырлық Корей патшалығы кезінде болғанын түсінеді. Жұмбақ ұрлаушы өзін патшаның жеке күзетінің бастығы Чойон деп таныстырады. Үнсудың қалуға бір себебі бар еді, мәселен мынада. Ногу ханшайым жаңа қамалға сапар кезінде патша отбасына шабуыл жасалғанда қатты жарақат алған. Қыз тірі, бірақ ауыр медициналық көмек болмаса, ол өлуі мүмкін. Бұл саяси қақтығысқа келеді.
көп ұзамай бүкіл патшалық керемет емші туралы біледі. Ал Йонсу ханшайымды құтқарса үйіне оралады деп уәде береді. Алайда уәде орындалмай сиқырлы портал жабылады. мұнда бәрі өзіне әдеттен тыс дана емшіні иеленіп алғысы келеді. Ынсу жаңа дүниедегі өмірді өзі жеңе ала ма, және ол үйге жол таба ала ма? Осымен дорамаларымыз аяқталды. Тағы да айтам, қазақ тілді арнаны қолдап, каналға тіркеліп, қоңырауына басып, видеоға лайк басайық. Осымен видео аяқталды. Сіздерге видео ұнады ма? Ұнаса лайк басайық. Осы дорамалардың біреуін көрсеңіздер, пікірге жаза кетейік. Келесіде тағы қандай дорамалар күтесіздер? Сіздермен болған Yellow Moon Films. Келесі кездескенше.